Достар сәлем! В этом уроке мы с вами вместе прочитаем короткую сказку на казахском языке. Прежде чем начать, хочу сказать всем большой рахмет за подписку, за лайки, за комментарий. Если вы не подписаны, подписывайтесь на мой канал, чтобы я дальше для вас могла снимать уроки. Ал енді бастайық. Арыстан мен түлкі. Арыстан қартаяды. Аңдарды бұрынғысындай аулай алмайтын болады. Енді аңдарды айламен аулағысы келеді. Өзі үңгірде жатады да, аурумын, жүруге әлім жоқ деп барлық аңдарға хабар таратады. Аңдар бір-бірлеп арыстанның халін білуге келеді. Арыстан аңдардың біреуін де қайтармайды. Бәрі арыстанға жем болады. Бір күні түлкі келеді. Ол үңгірден алысырақ тұрады да, «Халіңіз қалай тақсыр?» деп көңілін сұрайды. «Халім нашар, неге жақынырақ келмейсің? Берірек кел, түлкіжан, азырақ сөйлесейік» дейді арыстан. Түлкі: «Мен саған жақын барар едім, бірақ саған кірген із бар, шыққан із жоқ» деп жүріп кетіпті. Сказка называется «Арыстан мен түлкі». Арыстан – это лев, түлкі – это лиса. Первое предложение. Арыстан қартаяды. Қартаю – стареть, состариться. Лев постарел. Аңдарды бұрынғысындай аулай алмайтын болады. Слово «аң» переводится «зверь». Звери – аңдар. Да? Бұрынғысындай, как прежде, по-старому. Слово «аулау» переводится «ловить». Ловить зверей, рыбу. Охотиться, да, переводится. Аулай алмайтын болады, не мог ловить. Не мог ловить зверей, как раньше. Енді аңдарды айламен аулағысы келеді. Енді переводится «теперь», айламен. Слово «айла» – это хитрость, айламен – хитростью. Аулағысы келеді. Хочет ловить, хочет поймать. Нам значение «хочет» дает суффикс «г» и со словом «келеді», да, еще притяжательное окончание «с». Аулағысы келеді. Теперь он хочет ловить зверей хитростью. Өзі үңгірде жатады да. Үңгір – это пещера. Сам лежит в пещере. Аурумын, жүруге әлім жоқ деп барлық аңдарға хабар таратады. Слово «ауру» переводится это болезнь, заболевание. А здесь аурумын, мен аурумын, да, я больной, жүруге. Жүру – это ходить, а жүруге – чтобы ходить. Әлім – жоқ. Сил нет. Слово «әль» – это сила, мощь. Әлім – моя сила. У меня нет сил, чтобы ходить. Сказав это, деп, да, деп это говорить, да, так говорил, барлық аңдарға, всем зверям, хабар, известие, весть, таратады, тарату, раздавать, распространять. Он распространял такую весть всем зверям. Аңдар бір-бірлеп арыстанның халін білуге келеді. Бір-бірлеп переводится по одному. Халь – это состояние, положение, дела. Білу – это знать, да? Білуге келеді, приходит узнавать состояние, положение льва по одному, да? По одному приходили звери. Арыстан аңдардың біреуін де қайтармайды. Біреуін де переводится ни одного. Қайтару – вернуть, возвращать, а қайтармау – не возвращать. Значит, лев не возвратил ни одного зверя. Бәрі арыстанға жем болады. Жем болу – стать добычей. Все стали добычей льва. Бір күні түлкі келеді. Бір күні в один день приходит лиса. Ол үңгірден алысырақ тұрады да. Үңгір – это пещера, да,
алыс, далеко, алысырақ, подальше. Он стал подальше от пещеры. Халіңіз қалай тақсыр деп көңілін сұрайды. Халіңіз қалай? Как у вас дела? Как ваше состояние? Тақсыр, государь, господин, повелитель. Көңілін сұрау, это переводится навещать больного. Например, мы его навестили, именно больного человека, да, имеется в виду, навестили, будет на казахском, біз оның көңілін сұрауға бардық. Прямой перевод этого выражения көңіл это настроение, сұрау это спрашивать. И здесь тоже лиса приходит спрашивать, именно больного человека навещает, поэтому халіңіз қалай тақсыр деп көңілін сұрайды. Халім нашар, неге жақынырақ келмейсің? Халім нашар, нашар это плохо, да? Состояние плохое. Жақынырақ, поближе. Почему не подходишь поближе? Берірек кел, Түлкіжан, азырақ сөйлесейік, дейді арыстан. Слово «бері» переводится сюда, а также как «ближе». Берірек, поближе. Поближе подходи, Түлкіжан. Жан это душа, да? Ласкательно, да? Түлкіжан. Азырақ, аз это мало, да? Азырақ маловато. Немного поговорим, да? Сөйлесейік, говорит лев, дейді арыстан. Түлкі, мен саған жақын барар едім. Бірақ саған кірген із бар, шыққан із жоқ деп жүріп кетіпті. Мен саған, я к тебе, жақын, близко, барар едім, подошла бы, да, подошел бы. Бірақ, но, саған кірген із бар. Із это след. Кірген із, след вошедших. Есть. Шыққан із жоқ. След ушедших нет. Деп жүріп кетіпті. Сказав это, она ушла. Достар, надеюсь, этот урок для вас был полезным. Я вам желаю удачи в изучении казахского языка. Также хочу сказать, если мои видео, уроки для вас полезны, можете поддержать мой канал донатами. В описании оставлю координаты. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.